Петропавл халықаралық әуежайы екі рет аукционға шығарылып, сатып алушы табылмады. Бұған дейін нысанның мүлкі 5,6 миллиард теңгеге бағаланған еді. Екі ай бойы жаңа есін таппаған әуежайдың бағасы 2,8 миллиард теңгеге дейін төмендетілді. Нысанды сатып алушы 10 жыл бойы әуежайды өзгертпей, жолаушылар тасымалын қамтамасыз ету шарт. Алайда аукционға қатысуға ешкім ниет білдірмеген. Нысан 6 жыл бұрын күрделі жөндеуден өткен, бұл мақсатқа 7 миллиард теңге жұмсалды. Әуежай әзірге жұмыс істеп тұр. Жолаушылар ұшағы Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларына қатынайды. Анализ показал, что у нас аэропорт работает убыточно. Сараптама әуежайдың шығынмен жұмыс істеп тұрғанын көрсетті. Мемлекеттік орган оған қаржы бөле алмайды. Сондықтан оны коммуналдық меншіктен жекенің қолына беру жөнінде шешім қабылданды. Әуежайды аукционға шығарудағы мақсат алдымен нысанды сенімді басқаруға беріп, кейін сату.